Осы мемлекеттік бағдарлама қарағаштай қуарған Қазақтың кілем өндірісінің тамырына қайта қан жүгіртті. Енді жамбасқа жастанар кілем іздеп Арабия асудың жөні жоқ. Иран мен Түркияның түкті де тақыр бұйымдарынан бір мысқал кем емес кілемдер өз елімізден де шыға бастады. Ілкіде кілем дегендеріңізді ауылда тоқитын, қыз қырқын қаз қатар отырып ағашқа керулі кілемді өрнектеп жататын. Қазір заман да, маман да өзгерді. Көпшіліктің кілем тоқуға ебі жоқ. Өйткені үйрететін қариялар әлде қашан өмірден озған. Сөйтіп термен терең ізденістен туып қабырғаға ілінетін кілемдер осы күні аяқтың астына төселетін болды. Дегенмен бір анығы, қанша дәуір мен дәурен өтсе де кілем ешқашан сәннен, тұрмыстан қалған емес. Шымкенттегі Назар текстиль жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кілем тоқуды қолға алуына осы мәселе түрткі болса керек. Жылына 3 миллион шаршы метр кілем шығаратын күш қауқары бар. Айтпақшы, біздің елде кілем тоқитын мамандар ат төбеліндей аз. Бұл ана үйдің, мына үйдің қыздарын шақырып алып, асарлатып тоқып тастайтын ауылдың баяғы кілем емес. Қазіргілер жаңа технологияны меңгеруі қажет. Өйткені Шымкенттегі өндіріс орны да солай. Бельгияның мықты деген жабдықтарымен жарақталған. Осы тұстан солықтай тұрып, Алмат Әбдіраманға кезек берейік. Өндіріс орнын көзбен көріп қайтты. Оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласында орналасқан Балтекстиль кілем тоқыма фабрикасы 2012 жылы құрылды. 2013 жылы алғашқы кілем өнімдерін шығара бастады. Кәсіпорынның өндіріс аумағы 6000 шаршы метр. Бүгінде 150-ден астам адам жұмыс істейді. Фабрикада заманауи, классикалық және қазақтың қалы кілемдері тоқылады. Күнделікті тұрмыста қолданылатын кілемдер. Бұл отандық тауарлар еліміздің ең ірі аймақтарында сатылады. Еліміздегі озық технологиямен кілем шығаратын алғашқы фабрика. Түркияның Картал Карпетс компаниясымен бірлескен кәсіпорын. 2 жыл бұрын іске қосылған өндіріс орнын салуға 8 миллиард 450 миллион теңге жұмсалған. Өндіріс бағдарламасы бойынша 6%-тік мемлекет тарапынан несиелер беріліп, біз қазір екінші кезеңін іске асырғалы отырмыз. Тауардың өзіндік құнын төмендету мақсатында біз қазір жіпті өзіміздің шығаруды қолға алып жатырмыз. Өндіріс орны алғаш ашылған кезде мамандар тапшы болды. Сондықтан олар тәжірибелі кадрларды даярлау үшін жастарды текстильдің отаны Түркия елінде оқытуға баса назар аударды. Солардың бірі Ерғали Әбдіғаппар. Мен енді осы жұмысқа келгеніме қатты қуанамын. Қуаныштым, көп пайдасы да тиіп жатыр. Мен де осы фабрикаға еліме пайдам тигізіп жатырмын деп ойлаймын. Осы фабрикаға келіп, осы жақтан өз бақытымды таптым, үйлендім. Президент қазіргі таңда көп жастарға үлкен жұмыс жағынан болсын көп көмегі тиіп жатыр. Бұл жерде істеп жатқандардың басым бөлігі тек жастар. Осылайша түркиялық серіктестер жас мамандардың біліктілігін арттыруға септігін тигізді. Мәселен, дизайнерлер. Олар алған тәжірибелерін кілем өндірісінде ұлттық ою-өрнектерді қолданып, безендіруге ден қойған. Қазір мұнда 15 дизайнер еңбек етеді. Дизайнер болам деп үш ұйықтасам да түсіме кірмеген еді. Бірақ өзімнің қызығушылығым арқасында дизайнер деген мамандықты алып шықтым. Турциядан алып келген Текзел деген программа арқылы, біз мына программа арқылы кілем жасаймыз. Жанерке сияқты дизайнерлер жасаған кілем үлгісі әуелі басқару орталығына жіберіледі. Одан әрі қарай ол Бельгияның заманауи арнайы тоқыма қондырғыларында тоқылады. Мен қазір Балтекстиль фабрикасындағы кілем тоқитын көп қондырғының дәл ортасында тұрмын. Сол жағымда иірілген жіптен кілем тоқылады. Оң жағымда иірілмеген жіптен кілем тоқылады. Мына тұста қазақы ұлттық ою өрнектермен әрленген кілем. Оң жағымда модерн, яғни заманауи үлгідегі кілем. Ал сол жағымда классика үлгісіндегі кілем тоқылып жатыр. Өнеркәсіпте жылына 2 миллионнан астам шаршы метр болатын кілем шығарылады. Кілемге арналған латекс жағылып, барлық тоқу процесінен кейін Қазақстанда жасалған деген марка өнімге басылады. Бұл ұлттық өнімді өндірудегі соңғы процедура. Қазіргі біз шығарып атқан өніміз Алатау сауда белгісі, бұдан бөлек біз Тұран сауда белгісі, Сарыарқа, Ұлытау, Отырар сауда белгілерімен жұмыс жасап отырмыз. Біздің мақсатымыз бұл қазақи сауда белгілерін алып отырмыз. Неге? Өйткені біз осы
қазақи отандық өнімді біз жарнамалау. Біз қазақтың елі басқа шетелден кем емес. Былтыр мамыр айының ортасында оңтүстік аймақта арнайы іссапармен болған президент фабриканың жұмысымен танысқан еді. Сонда елбасы өндірісті аралап жүріп, тоқымашы Ақерке Шыныбекованың жанына сәл кідіріп, оның тұрмысы мен хал-жағдайын сұраған. Ақерке сол кездесуден алған әсерін әріптестеріне әлі күнге дейін ерекше ықыласпен айтады. Былтыр жазда елбасымыз арнайы іссапармен келіп, осы фабрикамызды аралап жүріп, мен жаныма келді. Есімімді сұрады, сосын жұмысым өзіңе ұнай ма деді, әрине ұнайды дедім. Сонымен елбасымызбен әңгімелескеннен кейін жұмысқа деген құштарлығым одан сайын арта бастады. Елбасының сапарынан тағы да айрықша әсер алғандардың бірі Түркия тарапынан келген өкіл. Қазақстанда кілем өндірісін дамытуға күш салып, тәжірибемен бөлісу өзара серіктестіктің басты критерийі, дейді ол. Біз осы жерде Қазақстан үшін жұмыс істейміз. Елбасы келді, көрді. Біз өте қуаныштық, тағы да жұмыс істейміз, тағы да үретеміз. Мемлекет әрбір кәсіпкердің бизнесіне мейлінше көмек береді. Тірлігін тіктеп, еңсесін көтеруге қолайлы жағдай туғызып отыр. Кәсіпорын басшысының ойы осыған саяр. Осындай мемлекет тарапынан жасалып жатқан жеңілдіктерді пайдаланып, неге біз өзіміздің отандық өндірісті дамытпасқа деп, тоқыма кластерін дамытып, жіпті өзімізде өндіріп, және де біздің кілемге қажетті біз латекс өнімдерін өзімізде өндірсек деген мақсат қойып отырмыз. Фабрика өндірістік жобаны толық іске асырған тұста импортқа деген тәуелділік жойылмақ. Яғни отандық өндірістің ішкі нарықты 100% қамтуға қауқары жетеді. Өйткені кілемге деген сұраныс елімізде өте жоғары. Мен мына Астанада кілем маркет дүкеніне бірнеше рет келіп, біздің Қазақстанда жасалынған Бал текстиль фабрикасының кілемдерін алдым. Бұл кілемдердің маған ұнайтын себебі біздің қазақи оюлармен нақышталынған. Сапасы өте жоғары. Ұлттық ою-өрнектермен әрленген қазақтың қалы кілемдері Еуразиялық экономикалық одақ елдері Ресей, Беларусь, Арменияға және алыс жақын Иран, Түркия, Бельгия, Өзбекстан сияқты басқа да мемлекеттерге экспортталып, тасымалданып жатыр. Алматы, Абдраман, Замир Убайдаев, Апта Гейзет.